Бейсенов атындағы ішкі істер академиясының курсанттарының төбелесі бейнеленген бейне жазба әлеуметтік желіде қызу талқыға түсті. Ротел кезет сайтының хабарлауынша, қыркүйектің 26-сынан 27-сіне қараған түні Қарағандыдағы кафелердің бірінің алдында төбелес болып қана қоймай, пышақ жарақаты да салыныпты. Халық арасындағы дүрбелең туғызбас үшін курсанттарды жасырын емдеген делінген. Мәселенің ақ қарасын тілшілеріміз біліп көрді. Бұл видео Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігі Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясының курсанттарына қатысты шоуға себеп болды. Әлеуметтік желіде курсанттардың караоке барда күзетшілермен төбелес ашып, оған қоса көмекке курстастарын шақырғандығы айтылады. Тіпті бірнеше курсанттың пышақ жарақатын алып, бірақ та жоғары оқу орнының басшылығы шу шығармас үшін оларды казармада емдеп медициналық сараптамаға басқа адамдарды жіберді делінген. Бұл ақпарат турасында сіздерге ештеңе айта алмаймын. Қазіргі уақытта қызметтік тексеріс жүріп жатыр. Соның нәтижесінде сіздерге түсіндірме беріледі. Жараланған курсанттар жоқ, барлығы сабақтарында, ешкім шағыммен келген жоқ, ешкімді емдеген жоқпыз. Төбелес болды деген 25-ші қыркүйек күні академияда екі балада қызылша бөртпелер анықталып, жоғары оқу орны карантинге жабылған. Ал курсанттардың осы кезде оқу орнынан шықты ма, жоқ па, оны енді облыстық полиция департаменті анықтайды. Дегенмен тексеріс оқиға болғаннан соң екі аптадан соң басталыпты. Мына жерде жүріп, осы жерді көріп, өзі қашып, жаңағыдай өзі ұрып, или өзі таяқ жеген адам сияқты жазған. Енді оқысаңыздар. Жаңа мына клубтың ішінде ұстады, мына жерде бүйтті, анау сөйтті, енді ол өзіңіз білгенде полный дезинформация ғой. Нысан басшысының сөзінше, жақын маңдағы автотұрақтың күзетшілері айғай шу мен төбелестің дауыстарын естіпті, бірақ қақпадан шықпағандықтан кімдердің төбелескенін көрмеген. Бірақ жақында Нұрсұлтаннан Қарағандыға ішкі істер министрлігі жеке қауіпсіздік департаментінің қызметкерлері тексеріспен келеді. Бұл туралы ішкі істер министрлігінің баспасөз хатшысы Айгерім Оразалиева хабарлады. Оның ішінде академия қызметкерлері атынан Қазақстан Республикасының президентіне және де бірқатар жоғарғы лауазымды тұлғаларға жолданған онлайн өтініште баяндалған фактілерді тексерілетін болады. Аян Алматұлы, Ирина Нашева, Данил Заславский, Бесіншарна.